Ауыл халқының әлеуетін көтерген бағдарламаның бірі ауыл аманаты. Өңірдегі мыңнан аса азамат шарапатын көрген, қазынадан 8-де 3 миллиард теңге бөлінген. Кәсіпкерлікті қолға алғандардың басым бөлігі мал шаруашылығын таңдапты. Іле ауданындағы шаруалардың бірлігімен тілшіміз тілдесіп келді. Ақши ауылының тұрғыны Мөлдір Торғаева ауыл аманаты жобасының игілігін көрген жан. Төрт баланың анасы жобаға өткен жылы құжат тапсырыпты. Жеңілдетілген пайызбен 8 миллион теңге несиені жыл басында алған. Қаражаттың 500 000 жемшөп шығынына кетсе, қалған сомасына ірі қара мал сатып алған. Халқымыз ол бастан төрт түлік малмен айналысқан ғой. Ішсең, сусын, жесең, ет, тамақ дегендей қосымша өзімізге табыс көзі болып жатыр. Сондықтан да осы ауыл аманаты бағдарламасын жаңағы біліп, танысып, шарттармен танысып, одан кейін жолдасымыз екеміз ақылдасып, осы бізде алдық елмен бірге. Өте тиімді, төлі пайда, артылған өнімдерді дүкендерге, көршілерге сатамыз. Гүмінбек Бабаш түйе шаруашылығын таңдап кәсібін дөңгелетіп отырған азамат. Ойсыл қара тұқымын асырауды 2014 жылдан бастаған. Жоба жайлы естігеннен кейін өрісін кеңейтуге бел байлапты. Былтырғы жылы құжатымды өткізіп 7,5 миллион теңге несие алғанбыз. Жеңілдетілген. 5 бас түйе алдым. 1,5 миллион ботал түйе. Болат түйенің несін көріп жатырмыз жақсы. Сүтін сауып. Семьямыздың немесін, бала шағамызды оқытып жатырмыз. Сол мал басын көбейтуге ниеттеніп отырмыз, сол көбейтіп өсіреміз бе деген ойымыз бар. Іле ауданындағы Күрт ауылдық округіне қарасты Ақши ауылында 6,000-ға жоқ тұрғын тұрады. Олардың 100-ге жуығында шаруа қожалығы бар. Жыл басынан бері 43 адам мал шаруашылығы бағытында жобаға қатысуға ниет білдірген. Былтырғы жылы 50 жоба өткізіп, оның 40 адам несиесін алып, жаңа айтқандай қойлары төлдеп, жағдайларын жақсартып атыр. Өткен жылы жобаға қатысушылардың көбі қой басын көбейтуді көздеген. Биыл сүтті бағыттағы шаруашылыққа ерекше көңіл бөлінуде, дейді әкімдік өкілдері. Айған Мақұмбай, Бекжан Кенжібай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.